Қаланың ішінде отырып, тұншығып, емін-еркін аулаға шығып, таза ауа жұта алмай отырмыз. Керек десе талпақтан аулылар іргемізге де шабуылдап бастады, дейді тұрғындар. Басында үш шошқамен басталған еді, бүгінгі күнде саны 50-ге жуықтап қалды. Көрші ғой деп үндемей келеміз, дегенмен шыдамның да шегі бар, деп Нахаловка ауданының тұрғындары наразылық білдіруде. Торайлар тыныш өскендерімен қоймай, іргемізді қазып, суық кіріп, терезенің сынуына дейін барды, деп зар қағуда. Кентай Сейхун Баймухаметұлы. Осында көптен тұрамыз, 86-тан бері осы үйде. Содан мына көршілер басқа жерде болатын. Мына үнісінің үйі болатын, осыған көшіп келді. Осыдан 5-6 жыл бұрын 2 шошқа ұстайтын. Онда үндемеді көрші ғой деп. Ей, мына оңда азайт, енді сонда да 2 үшеу болса да мына иісі келеді екен бізге деп сөйтіп жүрді. Айтқанда бұл тыңдамады. Маңайда қазақтар бәрі де айтып жүрді. Мынаның өзің ар жағында орыс ағайындар бар, олар да айтты, бізге де сасығы келеді, бұларға не істейміз, айта-айта жалықтық, бұлар ұқпады. Кейіннен бұл көбейтті. 10-15 шошқа торай қанша. Қазір енді көресіңдер. Бәрі тауық, қаз, онда есеп жоқ. Анда бізге демалуға қазір, бізге үйден келгендер, мынау не сасық деп өзі таңғалады, ойбай осындай. Көршілер шошқысқа дейтін ғой, ой мынау жаман деп бәрі айтады. Біз міне осылай тұрып жатырмыз әкес. Бұланы жеріміз бірге, агородты қазбаған жері жоқ, ана үйдің бәрі сиырыс болып кетті содан, ана су кетеді ғой фантомиттің астына. Соны айтамыз, айтамыз, айтқан тоқпайды, не істерімізді білмей отырмыз. Ескерту айтылып бәрі жазылды ма? Ау. Ескерту айтылып бәрі жазылды ма? Иә, бәрін айттық, ескерту. Ие, заявлениенің бәрін жаздық. Ие, мейсаға да бәріне жаздық осылай. Бұлар осылай міне тыңдамайды бізді. Бұғалай болады дегенде енді. Шошқалардың осы кішкентай ғана аулада өсіп жатқандығына 10 жылға жақын уақыт өткен. Бұл уақытта қаншама ескертулер мен торайлар есімен келісімдер болса да, әлі де баяғы жарта сол жартас көрінеді. Шошқадан зәбір көріп, шыдамның шегіне жетіп, ашуға булыққан әрі құрғақ уәделерден шаршаған тұрғындар түйіні шешілмеген мәселені енді кімге айтып шешеміз, деп дал болуда. Ауа жоқ, дәл ауа жоқ. Келген адамның барлығы айтатын, ау не сендер неме ұстайсыңдар деп. Бұрын кішкене огород салып бір нәрсе істейтін, қазір оның бәрін қойып ана жақтың бәрін страшный қылып тастаған, болота қылып кәдімгідей жай ғана шошқа ұстаса жарайды ғой. 40 несі бар, 40 қазы бар, ана 40 қазы қаңқылдағанда ұйықтай алмайсың таңертең. Форчканы ашып қояйыншы кішкене деп, салқын кірсін үйге деп сөйтсең, ана қаңқылдап балаларға ұйқы бермейді. Хотя бы 10 қазы болса да жарайды, сол 40 қаз бірге қаңқылдайды. Қоян ұстайды, тауық ұстайды. Енді ұстамайтын дүниесі жоқ шыны керек, бәрін ұстайды ана кіп-кішкентай пространствада. Үлкенірек жер болса, ауыл болса жарайды ғой, ауылда емес қой. Шошқадан жұқпалы аурулар тарайды ма, деп те сескенуде тұрғындар. Бұл аулада бала да, үлкен кісі де жүргендіктен алаңдаудамыз, дейді. Іштеріндегі жанайқайды ашын айтқан тұрғындар үрейленеді. Осы бойынша Семей қалалық санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасының қызметкерлерімен барып сұхбаттасып қайттық. Требование по содержанию. Шошқа жануары түрлі ауруларға шалдығуы мүмкін, егер сонда үй жануарының етін адам жейтін болса, ауырып қалу қаупі бар. Ал осындай жануарларды ұстап күту үшін ветеринария инспекциясы жауап береді. Санитарно-ветеринарных правилах. Біздің түсірілім тобы осы тақырыпты әлі де тарқататын болады, себебі аудан тұрғындарының мәселесі әлі де шешілген жоқ. Аяулым Рахымжан, Әлібек Қауысбек, Фарлан Исак, Фарнайы, ТВ6 телеарнасы.